ақпараттық арна өжімісін жалғастырады. Эфир тізгінде Жанар Меңдігерей. Қайырлы таң. Ростов облысында көпқабатты үй қирандылары астынан 5-ші адамның мәйті табылды. Төтенше жағдайлар басқармасы мәлімдегендей, апатты құтқару жұмыстары аяқталған. Естеріңізге салса, қаңтардың 14-ті күні Шахты қаласында көпқабатты үйдің 9-ші және 8-ші қабатты жарылыс салдардан опырылып түскен еді. Апатты құтқару жұмыстары кезінде құтқарушылар қираған пәтерлерден 7 адамды алып шыққан. Сондай-ақ жарылыс болған үйдің қожайыны мен төменгі қабаттағы пәтердегі отбасы мүшелерін іздеген. Өкінішке қарай ешқайсысы аман қалмады. Бұл соңғы 2 апта ішіндегі Ресейде болған 2-ші жарылыс. Желтоқсанның 31-де Магнитогорск қаласында тұрғын үйдің тұтас кіреберісі опырылып, 39 адам қаза тапқан. Мамандардың айтуынша, екі оқиғаға да тұрмыстық газдың жарылуы себеп болған. Австралияда жүйелі түрде есірткі тасымалдаған ұйымдастырылған 8 адам тұтқындалды. Олардың ішінде малайзиялық портсерік те бар. Тәртіп сақшылары мәлімдегендей, ол Малинда Эйрауэ компаниясында қызмет атқарады. Қылмыстық топ 14 келі героин, кокаин мен метамфетамин есірткісін өткізген кезде қолға түскен. Сондай-ақ қомақты қаржы мен екі көлік тәркіленді. Полицияның мәлімдеуінше, қылмыстық топ әуе кемесіндегі портсеріктің көмегімен ұзақ уақыт бойы Австралияға есірткі тасыған. Дегенмен тұтқынға алынғандар кінәсін мойындар емес. Қазір тергеу жүріп жатыр. Австралия аптап ыстықтың зардабын тартып жатыр. Тіпті кей аймағында ауа райының ысуы рекордтық деңгейге дейін жеткен. Жаңа оңтүстік Уэльс, оңтүстік Австралия мен Викторияда ауа температурасы 45 градусқа дейін көтерілді. Ел билігі тұрғындарға далада көп жүрмеуге кеңес береді. Аптап ыстықтан жан-жануарларда зардап шегіп жатыр. Зообақ күтушілері тамақты мұздатылған күйінде беріп, жиі-жиі суға түсіреді. Жабайы ортадағы аң құстың жағдайы тіптен мүшкіл. Көлдерде су тартылып, балық жаппай қырылып жатыр. Балабақшаларға электрондық кезек енгізу жүйесі өзін ақтады. Осыдан бір жыл бұрын Қырғызстан үкіметі балаларды мектеп жасына дейінгі мекемелерге орналастырудың жаңа жүйесін қолдана бастаған еді. Сынақ жүзінде өткен жоба енді бүкіл ел бойынша қолданысқа енеді. Қырғыз жұрты ірі қалаларда баланы балабақшаға орналастыру, оқуға түсіргеннен де қиын деп әзілдеп жатады. Былтыр білім министрлігі бала кезегін электронды жүйеге тапсыруды ұйғарған болатын. Алайда ата-аналар берген мәліметтер сәйкес келе бермегендіктен бұл жүйе жұмысын кеш бастады. Мысалы, кезекке тұрушылар тіркелген жерінде тұрмайтын болып шығады. Сол себепті сынақ жүзінде бұл жоба алдымен Бішкек пен оңтүстіктегі ең ірі қала Ошта енгізілді. Уникальная система в том, что... Бұл жүйенің бір ерекшелігі балабақша директоры кезекте кім тұрған білмейді. Мысалы, 10 адам тұрса, бірінші бала қабылданбай, екіншісіне орын ашылмайды. Яғни, біреуді ығыстырып, кезекке тұруға жол жоқ. Себебі, әр адам өз кезегін бақылайды. Міне, ата-аналарға біз осындай мүмкіндік бердік. Электронды кезек енгізудің алғашқы кезеңінде көп сұрақ туындады. Білім министрлігінің мамандары көбіне балаларды қашан қабылдайтын түсіндіруге мәжбүр болды. Балабақшалардың толуына байланысты бұл мерзім бірнеше айға, тіпті жылға ұзап кететін. Бірақ уақыт өте ата-аналар асықпай өз кезегін күтуге үйренді. Жұмысым жеңілдеді, ешкім қысым жасамайды. Бәрі кезекпен орналасып жүр, бәрі тыныш. Бос орын болса, бала қабылдаймыз. Сайтымызда қанша бала қабылдай алатынымызды жариялаймыз. Жаңа жүйе бойынша 13 мың бала мектепке дейінгі мекемелерге орналастырылған. Тек ата-аналар ертерек қамданса болды дейді мамандар. Енді бұл тәжірибе бүкіл ел аумағында қолданылмақ. Ең бастысы электронды кезек саладағы жемқорлықты азайтатын болды. Айгер Мержанова, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Қырғызстан. Ақтау Бейнеу автожолы арқылы тәулігіне 30 мың тоннаға дейін жүк тасымалданбақ. Маңғыстау облысының еліміздің өзге өңірлерімен жалғайтын жалғыз күре жол толық жаңартылып пайдалануға берілді. Бұрын көрші облыстарға тәулік жүріп, әзірет жететін тұрғындар қазір 5 сағатта барады. Тақтайдай тегіс жолмен Ақтау құрлық портына жүк тасымалдана бастады. Бұрын көрші облыстар тұрмақ, Ақтаудан Бейнеуге автокөлікпен жетудің өзі мұң еді. Асфальтсіз қара жолда талай жүргізуші батпаққа батып, көліктері істен шыққан. Енді міне Ақтау Бейнеу автожолы жаңғыртылып, бар қиындық артта қалды. Облыс тұрғындарына өзге өңірлерге өз көліктерімен баруына мүмкіндік туды. Жол жақсарды, қазір енді мына Атырау Бейнеулерге бұрын кешке дейін баратын еді, қазір енді 3-4 сағатта барамыз.
Я жолымыз жақсы, бұрынғыдай емес. Жол тегіз, көліктерімізге де жақсы. Аталған көлік дәлізі былтыр елбасының қатысуымен өткен телекөпір кезінде ел игілігіне берілген еді. Бұл республикалық маңызы бар Ақтау-Атырау автожолының бір бөлігі. 900 шақырымды құрайтын көлік дәлізінің 592 шақырымы Маңғыстау облысына тиесілі. 2006 жылы басталған құрылысқа 12 жыл ішінде республикалық бюджетпен өзге де қаржы көздерден 94 миллиард теңге жұмсалған. Қозғалыстың қарқындылығына байланысты жолдың жартысы екінші, ал қалғаны бірінші дәрежелі болып бекітілді. Жол бойында ондаған дүкен, жолаушылар тынығатын орындар ашылды. Осылайша жаңа жол 60-тан астам адамның жұмыспен қамтылуына, шағын бизнестің дамуына ықпал етті. Нұрлы жол бағдарламасы аясында салынған автожол жүк тасымалының артуына да жол ашып отыр. Ел аймақтарымен қатар көрші мемлекеттермен де алыс-беріс пен барыс-келіс арта бастады. Сарапшылардың топшылауынша келер жылдан бастап аталған көлік дәлізі арқылы тәулігіне 30 мың тоннаға дейін жүк тасымалданбақ. Бұл Маңғыстау ғана емес, тұтас ел экономикасының дамуы она ықпал етеді. Ескі жолды жаңғыртудың арқасында көлік қозғалысының саны артты. Бүгінде бұл жолмен тәулігіне 10 мыңға жуық машина жүріп өтуде. Оның басым бөлігі жүк көліктері. Еліміздің өзге өңірлерімен қатар Қытай мен Өзбекстан және Қырғыз елінің тауарлары да осы жол арқылы Ақтау мен Құрық порттарына тасымалданып жатыр. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысы, хабар 24. Елімізде енді мемлекеттік сатып алу кезінде баға негізсіз төмендетілмейді. Елордада қаржы саласындағы бір топ мамандар деппингпен күрес мәселесін талқылап, келісім шарт міндеттерін орындау төңірегінде ой бөлісті. Айта кетейік, 1 қаңтардан бастап мемлекеттік сатып алу туралы заңға енгізілген жаңа өзгерістер күшіне енді. Онда деппингтік баға ұғымы пайда болып, бармақ басты көз қысты әрекеттерге жол бермеу жайы ескерілді. Сондай-ақ баға әдейі төмендетілетін тауарлар мен қызметтер тізімі белгіленді. Енді демпингтен төмен бағаға өзі ұсыныстар қабылданбай. Бағана мен айтып кеткендей, құрылыс саласында ол 10% болады, 10%-дан төмен бағам беруге болмайды. Енді екінші мәселе ол бізде бір көзден сатып алу үлесін азайту. Қазір осы заңмен егер сатып алу танымады деп, өткізілмеді деп танылса, ол кезде бізде қайтадан тендер өткізу міндет қойылған. Маңғыстау облысында экологиялық заң талаптарын бұзған 88 тұлғаға 30 миллиард теңге айыппұл салынды. Экология департаментінің қызметкерлері былтыр аймақта 56 тексеру жүргізіп, қоршаған ортаға залал келтірген компаниялардан анықтады. Заң бұзғандардың басым бөлігі мұнай мен газ өндірушілер. Оларға қатысты 142 әкімшілік іс қозғалды. Бүгінгі таңда салынған айыппұлдардың 61,4 миллион теңгесі мемлекет пайдасына өндірілді. Қалған 29,7 миллиард теңгені өндіру бағытындағы құжаттар заң орындарында қаралуда. Департаменттің 2018 жылғы жүргізген тексеру қорытындысымен қоршаған ортаға эмиссиялар рұқсат алмай қоршаған ортаға келтірген зияны үшін 7 мекемелердің өндірісу жақтарының қызметі сот шешімдерімен тоқтатылды. Қазіргі кезде ол сот шешімдер заңды күшіне енді. Енді бұл бағытта жұмыстар биылғы жылғыда жалғасын тауып жатыр. Ақтаудағы өңірлік кәсіподақтар орталығы ғимаратында медиация кабинетімен татуластыру орталығы ашылды. Мұнда аптасына 7 күн өндірістік мекеме кәсіпорында туындаған еңбек дауы қаралады. Дауласушы тараптар медиатор, конфликтолог пен кәсіподақ орталығының қызметкерлері қабылдап, мәселенің заң жүзінде шешілуіне араласады. Қажетінше жергілікті билік өкілі мен психолог шақырылады. Былтыр облыста 1600-ге жуық еңбек дауы тіркеліп, барлығы да оң шешілді. Олардың 20-дан астамына медиаторлар араласқан. Айта кетсек, бітімге шақыру кабинеттері осы өңірдегі бас аяғы 5 аудан мен 2 қалада бар. Қазіргі кезде барлық аудандық, қалалық соттарда татуласу кабинеттер жұмыс істейді, арнайы судьялар бар. Одан басқа біз Маңғыстау облыс сотының университетпен бірлесіп университетте татуласу кабинетін аштық. Қазіргі кезде студенттер осы татуласу рәсімдерінің сотқа дейін, соттағы татуласу рәсімдерінің қандай қажет екенін өздері күнделікті оқуында біз түсіндіріп білім алып жатыр.
Қазір еңбек даулары біздерде азайып келе жатыр. Былтырғы 2018-2017 жылғы статистикалық данымен қарайтын болсақ, біздерде төмен 25-30% қазір күнгі бачты барлығын біз шештік деп айтуға болады. Себебі біз облыстық әкімшілікпен де тарапымен тікелей меморандумымыз бар. Алматы баш жоспар институтының жаңа ғимаратында қалалық мәслихаттың кеңейтілген отырысы өтті. Жиында қалалық басқармаларды оңтайландыру ісі айтылды. Сонымен Алматыда 12 басқарманың атауы өзгертіліп, 6-ауы қысқартылды. Ал қалған 9 басқарма ішкі саясат, жастар саясаты, діни істер және қоғамдық интеграция басқармасына бекітілді. Нәтижесінде басшылық қызмет 13%-ға қысқартылады. Шаһар басшысы Бауыржан Байбек қала билігінің барлық саладағы жетістіктерін ата келе, алдағы уақытта атқарылатын негізгі міндеттерге тоқталды. Мы открыты в своей работе. Біз бір айдың көлемінде әр басқарманың нақты атқаратын жұмысы мен міндеттерін айқындайтын боламыз. Бұдан былай әкімшілік қызметкерлерінің жалақысы атқарылған істің нәтижесімен белгілі бір жетістіктеріне байланысты болады. Нұр Отан партиясы әлеуметтік кәсіпкерлікті дамытуда сынаның тәжірибесін қолдануды ұсынды. Партия төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаев негізінен әлеуметтің әлсіз тобына жататын азаматтар еңбек ететін шеберхана жұмысымен танысты. Санда 30-дан астам адам жұмыс істейді. Оның 18-і созылмалы менталді ауытқуға душар болғандар. Партия төрағасының айтуынша, олардың қолдаудың бұл түрі мүмкіндігі шектеулі жандарға қоғамға бейімделуімен қатар тұрақты жұмыс орнын табуға көмектеседі. Сондай-ақ Мәулен Әшімбаев мүгедектігі бар азаматтарға жұмысқа орналасуға, жәрдемдесумен инклюзивті білім беруді дамыту кедергісіз келешек жобасының бір бағыты екенін атап өтті. Осы жерде тәжірибені басқа өңірлерде пайдаланып, осындай кәсіпорындарды ашуға өзіміздің бір үлесімізді қосамыз ба деп сенеміз. Бұның барлығы елбасының жолдауын жүзеге асыруға, елбасының жолдауындағы мүмкіндігі шектеулі азаматтарды қолдауға арналған енді тапсырмаларды орындауға өзінің бір енді үлесін қосады деп сенеміз. Бұл енді біздің партиямыздың алдында тұрған осы бағыттағы мақсаттардың бірі. Қазіргі уақытта біз 16 орталығымен бірлесіп әлеуметтің әлсіз тобына жататын азаматтарды жұмыспен қамту мәселесін шешіп жатырмыз. Атап айтқанда, менталді ауытқуға тап болған жандарды оқытумен айналысамыз. Бұл кейіннен олардың жұмысқа орналасуына көмектеспек. Ол үшін тігін цехіміз және шеберханамыз бар. IT саласы бойынша қызмет түрлерін де көрсетеміз. Мемлекеті қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің елордалық департаменті жаңа жұмыс форматына ауысып жатыр. Имарат ішіне Open Space технологиясы енгізілді. Яғни мұндағы жұмыскерлер ашық кеңістікте еңбек ететін болады. Дәлірек айтқанда, бұрын мемлекеттік қызметкерлер жабық кабинетте отырса, енді арадағы жұмыс орындарын бір ғана шыны шымылдық бөліп тұрады. Осылайша олар басшылармен бірге бір көлемде бөлмеде отырмақ. Жұмыс алаңын оңтайландыру әкімшілік қажеттіліктерге жұмсалатын шығындарды азайтуға мүмкіндік берді. Үнемделген ақша қатарындағы мамандардың жалақысына үстеме болып қосылады. Осы күнге дейін Есіл аудан әкімдігінде енді жергілікті бюджетке біз 14 миллион теңге төлеп отқан болатынбыз жылына. А енді қазір жаңа есеппен 3,5 миллион теңге ғана төлейміз. Сонда қалған қаражаты ол өзімізде қалатын болады. Үнемделген есебінен егер де осы күнге дейін 30%-дан мысалы көтерген болатын болса қаражатты, а күні бүгінге ол 50%-ға дейін мүмкіндік береді. Ал Оралда цифрлы халыққа қызмет көрсету орталығы ашылды. Бұған дейін мұндай орталықтардың қызметі республикалық маңызы бар қалаларда ғана қолжетімді болатын. Орталықта аптасына 6 күн бойы халықтың цифрлық сауаттылығын арттыруға оқыту сыныптар жұмыс істейді. Бұл жерде кез келген тұрғынның өз білімін шыңдауға мүмкіндігі бар. Заманауи үлгідегі цифрлық технологиялармен жабдықталған фронт офис азаматтар үшін арнайы стенд павильондармен жабдықталған. Сонымен қатар қоғамдық қол жеткізу пункттері Connection Point өз-өзіне қызмет көрсету секторының да пайдасы ұшан теңіз болмақ. Мұнда келушілер планшеттердің көмегімен электрондық өтінімдерді өз бетінше тапсыра алады. Сондай-ақ операторлардың көмегінсіз өздеріне қажет кез келген құжатты рәсімдеп цифрлық сауаттылық дағдыларын шыңдай алады.
Мемлекеттік қызмет көрсету реестрі бойынша қазіргі таңда 741 мемлекеттік қызметтері болатын болса, соның 454 мемлекеттік қызметтері электронды түрде көрсетіледі. Яғни бұл дегеніміз 454 қызметтерін осы орталық арқылы, цифрлық орталық, халық қызмет көрсету орталық арқылы алуына мүмкіндік бар деген сөз. Ақтөбеде ағылшын тілін тегін үйренуге болады. Жастар жылы аясында 100-ден астам бозбала мен бойжеткеннің білімдерін тереңдетуге мүмкіндік туды. Бұл күндері қалалық әкімдікте үміткерлердің тізімі жасақталуда. Оған 16 мен 29 жас аралығындағы кез келген азамат тіркеле алады. Санаулы күн ішінде 80-ден астам адамнан өтініш түскен. Аптасына бір рет жергілікті өңірлік университеттің оқытушылары дәріс оқитын болады. Бұл жерде оқушылар ағылшын тілінің қарптерін үйренуде бастап, шет тілінде еркін тілдесуге дейін машықтанады. Өзімнің болашағыма керек. Қазіргі кезде азаматтар деген көп тілді меңгеруі керек. Сол себепті ағылшын тілін үйреніп, әлде алда қытай тілін үйренуді мақсат етіп қойдым. 1 ақпаннан 30 сәуірге дейін жүзеге асырылады. 100 адамды қамтимыз деп отырмыз. Бұл екінші жоба болып саналады. Алдыңғы жылда аз қамтылған жастарға біз жасап 100-ге жуық немізді қатысушымызды тәмамдаған болатын. Қаңтардың 18 мен 19-ына қараған түні православ христиандарының суға шомылу рәсімі басталады. Биыл Астанада суға түсу рәсімі екі жерде өтеді. Олар Гранд Алатау тұрғын үй кешені маңымен және Самал шағын ауданында. Есіл өзенінде арнайы бекітілген мұз ойықтары маңында құтқарушылар мен дәрігерлер кезекшілік ететін болады. Айта кетейік, жыл сайын мереке кезінде елордада 25 мың адам мұзға суға түседі. Суға сүңгіген сәтте температураның күрт өзгеруінен адамның тынысы тарылып, қалып қалуы мүмкін. Сондықтан мамандар ойықта 1 минуттан артық тұрмауға кеңес береді. Сондай ақ мереке қарсаңында құтқарушылар суға түсу ережелерін таныстырып, дайындық шараларымен бөлісті. Спасательный отряд жителям и гостям столицы рекомендует. Біріншіден, балаларға және егде жастағы адамдарға суға түспеуге кеңес береміз. Екіншіден, суға түсір алдында жаттығу жасап, денені қыздырып алу керек. Аяққа мұзда сырғанамайтын ыңғайлы аяқ киім кию керек. Тек осы шарттарды орындағаннан кейін ғана терең тыныс алып суға кіруге болады. Сондай-ақ, судан шыққаннан кейін сізді құрғақ киімдермен күтіп алатын адам болғаны жөн. Осы шараға біздің департаменттің қызметкерлері, жергілікті полиция және құтқарушылар жалпы саны біздің департаменттің қызметкерлері 59 адам болады, 14 арнайы техника, сонымен бірге сүңгір бригадасы. Осындай шараға қосымша біздің медицина қызметкерлері де болады. Бізде 103 қызметінен 4 дана техника болады, және де біздің апаттан құтқару медицина орталығынан да біздің қызметкерлер болып осындай суға түсетін орындарын жүргізеді. Астанада мұзан мүсін жасау халықаралық байқауының жеңімпаздары марапатталды. Бас жүлде Ақмола облысының суретшілеріне бұйырды. Шығыс ертегісі Астананың мың бір түн тақырыбындағы шеберлер додасында барлығы 14 команда бақ сынаған. Олардың қатарында көршілес Ресей және Қытай елдерінің суретшілері де бар. Бірегей туындылар ботаникалық бақтың аумағында орналасқан. Мұздан жасалған мүсіндер ел тарихынан сыр шертіп, ертегілер әлеміне серуендеуге мүмкіндік береді. Бұдан бөлек мұндай халықаралық додалар суретшілердің өзара тәжірибе алмасуына, жастарды өнерге баулуға жол ашады дейді ұйымдастырушылар. Мың бір түнді біз тақырып алғанымен, оның ішінде мың бір түннің ішінде біздің қазағымыздың, біздің еліміздің мәдениеті, әдебиеті бәрі соның ішінде сыйып жатты ғой шынын айтқанда. Ал енді бұл дүние негізінде біздің мына өнер адамдарын, біздің мына суретшілерді алға жылжытып, олардың шығармашылық табыстарына табыс қосатыны ол аян. Халықаралық дегесін мына жерде өзіміздің елімізді жақсы көрсетуге тырыстық. Өзіміздің еліміздің өнерін ешкімнен кем емес екен. Мен өзім байқадым, бәрі ана мен барып жүрген жерлерден ештеңіз кем емес, қайта арық болып шығып отыр бүкіл жұмыстарымыз. Сол үшін мен өзіме мақтаныштым, біздің елімізде осындай жақсы таланттар бар екен.
Ақпараттарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.